Тамаша, енді елдегі шаралардың біріне тоқталайық. Астанадағы республикалық физика-математика мектебінің түлектеріне аттестат тапсыру рәсімі салтанатты түрде өтті. Мектеп бойынша 111 түлек жалпы орта білім беруді аяқтаған туралы куәлігін алды. Оның ішінде 1 түлек алтын белгі иегері, 22 түлек үздік аттестат иегері атанды. Одан бөлек көптеген түлектер ең мықты отандық және шетелдік жоғары оқу орындарына қабылданады. Нұйет емтиханнан ұпайым 193, бұл біздің мектеп бойынша екінші көрсеткіш. Мектеп маған ең бастысы өмірде сүрінбеуді, яғни сүрінсен қайта тұрып алға жүруді үйретті. Бізде оқушыларымыздың 40% Назарбаев университетіне, сондай-ақ 70% IT-технология мамандығын таңдайды. 20% бізде қыштың және Европа және Азияның университетін таңдайды. Кейбір университеттер біздің түлектерімізге толық грантты да ұсынды.